Zor TV телеканалы хамда Өзбекстан Республикасы кино-фотофоно худжатлар маркази давлат архивы намойиш этады. Галия Измайлова. Машхур балет устасы, раққоса ва балетмейстер Галия Измайлова 1923 елда Россия Федерациясының Томск шахрыда туғылген. Балеттегі ілк сабағыны Москва консерваториясы қошадагі балет студиясы дуалген. 1941 елдан Алишер Навои номадагі опера ва балет кәтті театрда іш башлеген. 1943 ел театр сахнасыда қойылген Ақбілек балетадагі Симург партиясыны ічра етш білен өз фаалиятыны башлеген. Сахнада 45 та рол ічра етіп, 30 та спектакльда балетмейстер сфатыда фаалият көрсеткен. Галия Измайлова исполняет танец «Хлопкоробка».